Армысыздар, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Медицина қызметінің сапасының артқаны және сәбилердің сырқатын ерте бастан анықтау нәтижесінде Түркістан облысында сәби өлімі 16,2%-ға кеміп отыр. Сондай-ақ жергілікті дәрігерлердің шетелдердегі жетекші клиникаларда біліктілігін арттыруы да қайғылы жағдайлардың азаюына себеп. Тәжірибе алмасуға негізделген осындай әріптестік аясында өңірдің бір топ балалар дәрігері оңтүстік Кореядағы ірі медициналық орталықта 2 апта бойына ем тәсілдерді үйренді. Корей медицинасын қырсырына қанықпақ болғандардың бәрі Түркістан облысындағы перинаталдық орталық дәрігерлері. Олар негізінен жүрек ақауымен туатын балаларды шетелдіктердің қалай емдеп жатқанын көріп үйренді. Дерт жабысқан шарананы аман алып қалудың бірден бір жолы оны ерте кезде анасының ішінде жатқанда анықтау. Ол үшін кореялық дәрігерлер ультрадыбыстық зерттеуге барын салады. Тексеретін қондырғылар да соған сай. Біздегіден әлдеқайда жетік, дейді олар. Баланы іштен күзеткенде сол жаңағы ақаулары болмаса, жаңағы бет аузының ақауы жоқ па, жүрегінде ақауы жоқ па, басында ақаулары жоқ па, сондай кемістіктерін болмау үшін, дүниеге әдемі болып келу үшін олар соны күзетеді, бақылайды. Сол деңгейлері бұл жақта өте жоғары. Орта есеппен алғанда еліміздің түстігінде жылына 1000-ға тарта нәресте түрлі кемістікпен туады. Шетелдік медицинаның тиімді әдіс тәсілдерін үйренудің нәтижесінде соңғы кездері бұл балалардың жартысынан көбі кемтарлықтан айығатын мүмкіндікке ие болды. Тек биылдың өзінде өңір дәрігерлерінің 4350-і облыс деңгейінде, 1716-сы республика деңгейінде білім жетілдірді, біліктілік арттырды. Жақсы қарым-қатынаста мына Корей мемлекетімен, Россияда Новосибирск, Москва, Санкт-Петербург қаласымен, Израильменен, мына көршілес Өзбекстан мемлекетіменен қарым-қатынасты күшейтіп жатырмыз. 2018 жылы 10 айда 63 маман шетелдердің клиникасында біліктілігін арттырды. Сондай-ақ шетелдік клиникалармен жасалған келісім бойынша олар жыл бойына бірнеше рет өңірге келіп, асқынып тұрған ауру түрлерін емдеудің өзіндік тәжірибелерімен бөлісті. Мұндай ынтымақтастық келер жылы да жалғаспақ. Түркістан облысынан Ғани Қалмұханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алиментті өтемеген азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 300 сағатқа қоғамдық жұмысқа жегілді. Батыс қазақстандық борышкер баласының күтіміне 800 мың теңгеден астам қарызын төлемей жүрген. Өңірде мұндай бес бүйрек әке шеше көп. Олардың перзенті алдындағы қарызы 76 миллион теңгеге жеткен. Прокурорлар уәкілетті органдардың кей борышкерге шектеу шарасын қолданбағанын анықтады. Қарызы бар жүздеген тұлға шетелге еш кедергісіз шыққан. Көлік жүргізу құқығы шектелмеген, табысынан алимент ұсталмаған. Мысалға Д есімді азамат 2016-17-18 жылдары өзінің кәмелетке толмаған баласына алиментті төлемей келген. Жұмыспен қамту орталығы оны 2-3 рет жұмысқа жолдаған болатын, дегенмен де әлгі тұлға дұрыс шешім қабылдамай жұмысқа да орналасқан жоқ. Кәмелетке толмағандардың ісі бойынша сотының үкімімен Д есімді осы борышкер қоғамдық жұмысқа тарту жазасы қолданылды. Қараша айында қос азаматтық үшін темір торға тоғытылған 14 қазақстандық әлі күнге дейін Қытайдан шыға алмай отыр. Сыртқы істер министрлігі оған әртүрлі себептер кедергі келтіруде дейді. Қазіргі таңда дипломаттар бұл мәселе бойынша келіссөздер жүргізуде. Қазақстан елшілігі бас бостандығынан айырылған отандастарымызға көмек көрсетіп жатыр. Сондай-ақ Қытай билігі 2000-нан аса қазаққа шекара асуға рұқсат берді. Биылғы 9 айдың өзінде көрші елдегі 2,5 мың қазақ Қытай азаматтығынан бас тартқан. Қытай тарапымен дипломатиялық арналар арқылы жұмыс жүргізіп жатырмыз. Айта кететін, Қытай тарапы 2000-нан астам қазақтарға рұқсат, Қытай аумағынан Қазақстанға шығуға рұқсат берілгенін айтамыз. Йеменде халықтың 70%-ы 20 миллион адам соғыс кесірінен аштыққа ұшырады. Бұл көрсеткіш былтырға қарағанда 15%-ға өскен. Біріккен ұлттар ұйымының деректеріне сүйенсек, қазір ел тұрғындарының гуманитарлық жағдайы үрей туғызып отыр. Ал 250 мың адам кедейшілік пен аштықтан өлім аузында тұр. Әсіресе 4 провинция – Таиз, Саада, Хаджа және Хадайдағы ахуал нашар. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елдегі 333 ауданның 152-сінде күнкөріс әбден қиындап кеткен. Біріккен ұлттар ұйымы келер жылы Йеменге 4 миллиард доллардың гуманитарлық көмегін жібермек. Айта кетейік, 2015 жылдың наурыз айында Сауд Арабиясы Йемен үкіметін қолдап, Иранды жақтаған көтерілісшілерге қарсы соғыс бастады. Содан бері бұл мемлекетте азық-түліктің бағасы шарықтап, жұмыссыздық белең алып барады.
Франция президенті Эммануэль Макрон жалақыны көтеріп, салықты және өзге де төлемдерді төмендетуге уәде берді. Бұның алдында елде бірнеше апта бойы өкіметке қарсы жаппай шерулер өтіп, оның соңы үлкен тәртіпсіздіктер мен қақтығыстарға ұласты. Сонымен қатар телевизиялық үндеуінде Елисей сарайының қожайыны халықтың ызасы мен қарсылығының жөн екенін мойындап, жағдай төмен зейнеткерлерден салық алынбайтынын жариялады. Бұңғыса ұлтқа жолдауында Макрон компанияларда жыл соңында жұмыскерлерге сияқы төлеуге ынталандыруға күш салатын атап өтті. Дегенмен ол экономиканы әлсіретіп алудан және жұмыс орындарының азаюынан қауіптеніп, байларға салықты көтеруден бас тартты. Айта кетсек, Францияда жанармай салығының өсуімен қымбатшылыққа қарсы шерулер қарашаның 17-сінде басталып, оған 100 мың адам қатысты. Жақындағы заманауи қазақстандық мәдениет Нью-Йоркте осындай атаумен халықаралық форум өтті. Оған еліміздің ақын-жазушылары, публицистері, өнер майталмандары мен екі елдің журналистері қатысты. Форум аясында мәдениет саласындағы әріптестікті нығайту жолдары талқыланды. Мұхиттың арғы жағында Алпауыт, арасы тымалшақ қос елді ұлы даланың бай мәдениеті қосты. Форумда америкалықтар қазақ зиялыларымен тез тіл табысып, әдебиетімен танысты. Тарихи құндылықтарды дәріптеу қаламдық мәдениет кеңістігіндегі интеграция мен қоғамдық сананы жаңғырту жайы да сөз болды. Бас тақырып елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы. Біз тәуелсіз ел ретінде мойындалдық, ал енді біз басқа әлемге біз жұмбақ халықпыз әлде. Әлде соны тереңдетіп, біздің үлкен тамырымыздың тереңге кеткендігін, біздің ел болғанымыздың, ұл ел болғанымыздың барлығында осы ақын, жазушылар, өнер, қайраткерлері, ғалымдар жеткізу керек. Бұл Астананың 20 жылдығы аясында ұйымдастырылған 4-ші форум. Бұған дейін Сеул, Лондон, Берлин сияқты алып шаһарларда өтті. Нью-Йорктегі бас қосуға келушілер фотокөрме тамашалап, қазақ жазушыларының жаңа туындыларымен танысты. Казахстан не перестает удивлять. Қазақстан бізді таңғалдырып келеді. Бұл өзі бір керемет шара болды. Нағыз достық кездесу деп осын айтады. Бұған дейін де Қазақстан әлемге үлгі болатындай жағдайға жеткенін естуші едім. Татулығы жарасқан 100 астам ұлт пен ұлыстан құралған тұтас елдің бейбіт саясатында айтпасқа болмайды. Форумда филология профессорының латын қарпіне көшу туралы баяндамасын ерекше назар қойып тыңдадық. Ақын жазушылармен қатар шараға қандастарымыз да атсалысты. Америкаға танымал әнші Диас Мусалимов пен тәртіп сақшысы әрі боксшы Димаш Ниязов та арнайы келді. Қазақстандық мәдениет тек қазақ халқы үшін ғана емес, күллі әлем жұрты үшін ұлы мәдениеттердің бірі деп санаймын. Көшпенділердің мәдениетін зерттеу жаһан үшін маңызды. Әдебиет, өнер, мәдениет халық пен халықты жақындастыратын, осы әлемдегі 8 миллиард халықты бір-біріне түсінісуге, достасуға бастайтын, яғни қарусыз өмір сүруге жол ашатын үлкен бір мүмкіндік әлемі ғой. Мұхиттың арғы жағындағы шара қазақтың ән жырымен қорытындыланды. Ұлы даланың жеті қырын жаһанға таныту мақсатындағы мұндай жиындар дәстүрлі түрде өткізіліп тұрмақ. Досымжан Ермұрат, ұлттық арна. Ел жүрегі елорда шежіресі. Бұл Астана қаласының 20 жылдығына орай шығарылған кітаптың атауы. Қазақ және орыс тілдерінде жарық көрген кітаптар Астана Ақшамы мен Вечерний Астана газеттерінде жарияланған материалдардың негізінде жинақталған. Кітап 1998-2018 жылдар аралығында жарық көрген мақалалардан құрастырылған. Жоба жетекшісінің айтуынша, тың деректерді іздестіру барысында архивтерді аралап, қала құрылысына үлес қосқан азаматтармен сұхбаттасуға тура келген. Бұл кітапты біз бірінші желтоқсанда президентке тапсырдық, Ақордаға президенттің қолына тапсырылды. Сонымен қатар әкімдікте де жоғары бағаға қазір ие болып отыр. Әкімдік тарапынан ары қарай оны жалғастырсақ деген ұсыныс та түсті. Айтар ақпар әзірге осы. Амандықтар өз өскенше.